Вести Дагестан. Сөйлей мағач қала. Таң яқшы болсын, құрметлі радио тыңдаушылар. Сізің үшін құмық тілде үрлеген берілішлерін бастаймыз. Эфирде «Яңылықлар» деген баялық программа. «Яңылықлар» деген баялық программа мағаш қалада Вести каналыны 100.3 FM, Радио России каналыны 105.6 FM, Дербентте 104.9 FM, Хасавюрт шаарда 101 FM радио толкунуна жүрүлө. Микрофондун алдына редактор Нүхей Баматова. Дагыстан укуматынын председатели Артём Зунов исполнительный акимлетни органдарынын юлбашчылары булан гитчи ва орта далапчылыктын субъектлерини янын тутмак үчүн керектүү чараларды арага салып ойлошкан. Республиканын далапчылык ва инвестициялар агенттигинен билдирген эмик бул сааткы вактыда гитчи ва орта далапчылык деген корпорация янын тутмак үчүн бир нече чараларды хакында айткан. Шулайлыкта бүгүнлөрдө корпорациянын янынан кредит кайдада Дагыстанны агропромышленный тармагындагы проекттер үчүн 600 миллион манат акча көрсөтүлөчөк. Ондон айрым да жыйын барышында ортакчылар юрт хозяйство кооперациянын өсүүнү программаларын токтоштурууга ва центрдин ишине байлаулуу болуп, юрт хозяйство маалдар болдуруучуларга байлаулуу масаланы арага салган. Соңуна жыйынына кичи ва орта далапчылыктын субъектлерин баялык маркетинг жактан янын тутууну хакында да сөз жүрүлгөн. Дагыстан Республиканын укуматынын председателинин биринчи заместители Анатолий Карибов 1999-жылда Дагыстанга чапкын эткен халкара жыныатчылар дагылтканлы 20 айыл бетегелдикке байлалуу чараларда ортакчылык эткен. 1999-жылда болгон ахвал атлан натыйжасында өлгөн ихтиярлар яклоо органдарынын кулукчуларыны ва өзгелерини катыллары ва аналары иш иштер министрлигинин республика бинасынын алдындагы ял алуу баундагы олага салынган эстелик ташка гүл байламдар салган. Соңгуса достуктун үйүнө хас кабыл этүү да өткөрүлгөн. Дагыстан Республиканын Милли политика ва дин иштер министрлигинин башчысы Энрик Мусимов эскерген эмик. Ошол жылдарда болгон акыбалар Дагыстандын тарыхын дагы да бир ийгит бети санала. Соңуна ол тул калган катылларга ва улууларын таситкен аналарга кайгырыш сөздөр айткан ва баракалла билдирген. Мусимов Анатолий Карибовго сөз берген. Карибов эскерген эмик бүгүнкү чара күч структураларынын кулукчуларын эске алып, аларга хурмат этеген күн. Биз аларды бир заманда да унутмажакпыз, деп эскерген Карибов. Жыйындын акырында ортакчыларга эстелик саугаттар тапшырылган. Жыйылганларды янын тутуп, аларга баракалла билдиргендердин арасында Дагыстан Республиканын Жамият палатасынын председатели Абдулхалим Мачаев, Республиканын ич иштер министрлигинин маданият центринин начальниги Маамат Садиков, Дагыстандын катылларынын союзунун председатели Интизар Мамутаева ва өзге хас вакиллер болгон. Яңылыклар деген баялык программаны узатабыз. Биздин республикага кыска болжолу сапар булан Татарстан Республиканы Исап Берүү Палатасынын председатели Алексей Демидовдун юлбашчылыгы буланган делегация келген. Өткөрүлгөн жыйындын барышында Дагыстан Республиканы Исап Берүү Палатасынын председатели Билал Жакбаров ва Татарстан Республиканы Исап Берүү Палатасынын председатели Алексей Демитов законуна токтоштурулган ихтиярларды ва тыш патчалык финанс тергөөлөрүн жашоого чыгарууда бирге иш көрүүнү акындагы разылашууну кабыл эткен. Документке көрө экидеяк бирге тергөө ва эксперт аналитика чараларын, шулай да тыш патчалык финанс тергөөлөрүн пыштырыкка каршы иш көрүүгө байлалуу чараларын татмин этүүнү өткөрүүдө ортакчылык этишет. Экидеяк кабыл эткен разылашууга көрө көп жылдын узагына биздин курумдар бирге күтөгөн ишин өлчөүнө байлалуу үрдегенден кайра да бири-бирибизге хурмат эте
аңлайва досу үрді. Разрешулікке қоллар салуыны матнасы, бізін республикаланыва саулай пачалықны пайдасы үчіңі ішке қошым күч қошағалық бұланына байлаулы. Дагыстан Республиканы Захмат Төгува социал өсу ішлігі қарайған министрі Зумрут Муутинова Латос деген спорт план машқулуа саулығын беттештіру комплекстеге ауруған яшаны сау әтеу деген проектіне шоға чығарауыны барышын тергеген. Ведомстваның пресқулуғынан білдірген емек комплексте 27 сақат яш шауайын саулығын беттештірген. Олар үші мұнына керекли барда шартлар яратылған. Соңна үші жейнеде хас тренажерлар, массажы деген оңайлар бар. Ауруған яшаны ата-аналарыны ва психологланы чақыруларына көре, оңүлік сау әту курс яқшы нәтишалар берген. Есігізге салайық, учреждение 385 мин манатыны қадарына Дағыстан Республиканы Захмат Төгу ва социал өсу министерлігіне грантын ұтқан. Яңылықлар деген баялық программаны давам етебіз. Белгілі врач Александр Вишневский туғалы 145 жыл бітегерлікке байлауы ілму практика конференцияны өлчөуіне Россия Федерацияның 82 регионына хирург қолылықны ішіне тергеулері өткерілген. Тергеулерін натшасы көрсеткені емек, 2018 жылда бізін республика етілген операцияларыны санянылық айдасына ва санауына көре Темірғазы Кавказ Федерал округта 1-ші ерге, Саулай Россияда бұса 7-ші ерге ес болған. Шуақта баялық агентлікке Дағыстанның саулық сақлау министерлігінен білдірілген. Ақтаруларын өткеруде врачтаны операциялар етілеген койкаларын санау сапқа алына. Регионның саулық сақлау министерлігіне баш штатта түгіл хирургу Маамат Абдулжалилов ескергені емек, Дағыстанына һәр ел 70 мыңға жуық операциялар өткерілі. Соңына оның сөздеріне көре Дағыстанына ор технологиялы медицина көмекіне өсуі елден ел арта. Алдына бүгін Рус тіліне ва маданиятның центрына Рус тіліне тазалығы үчін деген білімне халықара көйіне байлаулы акция өткерілген. Шуақта баялық агентлікке центрны пресс құлығынан білдірілген. Чараны өлчөуіне құрымчылар ортақчылаға ва Дағыстанның өр оқу ұжақларының студентлеріне байрам яралғанлықны тарихи хақына хабарлаған ва баялық қағыздар өлешкен. Соңна шо темаға байлаулы китапчалар Маашкала шаарыны отандаштарыны арасына да яйылған. Каспи 2019 деген халқара форумына ортақчылық етмек үчін 1979 арза қағыз келген. Шуақта Дағыстан Республиканы яш өрім іштегі қарайған министерлігіне пресс құлығыны ел басшысы Яқут Османова білдірген. Арза қағызлар Россия Федерацияны субъектлерінен ва онлар бұланы үлкелерден келген. Юу вақтыны ішінне құрым комитет, имкалы ортақчыланы анкеталарын тергеп, олан арасынан форумна ортақчылық етежек, яңыз 700 адамын сайлажақ. Мұнна олар үчін барда оңайлы шартла яратылған. Халиги Каспи республиканы тарихинне лапта улы өлчөйдеги форум санала. Озоқта форумның ортақчылары шүрей ахуалатыны ұзақ заман есте сақлажақ, деп ескерген Османова. Есігізге салайық, форум Каспи деген санаторийде сентябр айны 24-нен тұтып, 28-і болғынша ұзатылажақ. Шыны бұлан, бүгінгі яңылықлар деген баялық программан тамамлайбыз.